Құрбанғали Халиди өзіміздің осы Қазақстан жерінде Аягөз өлкесінде дүниеге келген екен. Жалпы өзі жас кезінен бастап бұл Құрбанғали Халидидің әкесі саудагер кісі болған. Соның арқасында бұл діни Құрбанғали Халиди діни білім алады және басқа да зайырлы білімдер алып өз білімін әртүрлі кітаптарды жаздырып алу арқылы жан жақтан іздеп жүріп өзі көп білім алған адам. Сөйте жүріп кейін бұл сол Аягөз өлкесі жағындағы Бақты деген қалаға көшіп барады. Қазір ол мына Қытай Халық Республикасы еліне қарасты болып қалып отыр. Сол жерде имамдық қызмет атқарады. Имамдық қызметпен қоса өзі бір зерттеу жұмыстарын жүргізіп осы түркі тілдес халықтардың тарихын жазуға өзі бел шешіп байланып сөйтіп жалпы еңбектерінен екі еңбегін айтуға болады. Тарихы жарида жадида және тарихы хамса шарқи деген мына қолымда ұстап тұрған кітапты айтуымызға болады. Енді ол кісі осы кітабының ішінде осы тарихы хамса шарқиды 20 жыл жазғандығын айтып кетеді. Жалпы бұл кітап 1910 жылы Қазан баспасымен, яғни Қазан қаласында басылып шыққан. Ішіндегі тілі араб харпімен жазылған және қазіргі айтып жүрген ортақ тілде жазылған деп айтамыз. Өйткені бұның ішінде араб тілі бар, парсы тілі бар, жалпы қазақ тілі де бар. Түркі тілдес халықтардың тілі араласып келеді. Енді қазір біз осы еңбекті жалпы академиялық басылым ретінде шығару үшін бір жобаны қолға алып отырмыз. Бұл жобаның басында осы біздің Евразия ұлттық университетінің Отырар кітапханасы ғылыми зерттеу орталығы және ұлттық Қазақстан Республикасы ұлттық кітапхананың ұжымы екеуі бірлесіп осы жобаны қолға алып отыр. Енді жобаның жетекшісі сол Отырар кітапханасы зерттеу орталығының директоры Тұрсын Жұртбай ағамыз. Оны жақсы бәріңіз білесіздер. Енді жалпы бұл еңбекті тәуелсіздіктің алғашқы жылдары 92 жылы Төтенаев Жолдасов деген кісілер бұл еңбекті аударып шыққан. Бірақ бұл жерде жалпы мазмұн ретінде және сәл қысқартылып алынған. Енді қазір біздің мақсатымызда біз осы Халидидің, жаңағы Құрбанғали Халидидің өзінің қол жазып кеткен қол жазбасын және осы мына Қазан баспасы кітабының факсимилясын сондай ақ осының оқылу транскрипциясын және қазақша аудармасын төртеуін қатар қойып үлкен басылым ретінде шығармақ ойымыз бар. Енді жалпы бұл кітапта көбіне осы шығыс халықтарының дегенде түркі халықтарының тарихы жөнінде айтылып кетеді. Оның ішінде кітаптың алғашқы басы Ферғана хандарының баяны деп басталып, яғни сол кездегі Ферғана хандығы, яғни Қоқан хандығындағы хандардың өмір баяндары, жалпы кімнен кейін кім келді, қалай келді, сол жөнінде тарих айтылады. Одан кейін Алты шаһар баяны деп отыр. Алты шаһар деп отқанымыз қазіргі шығыс Түркістан, яғни Қытай аймағындағы Шыңжаң автономиялық республикалық орталық. Сондай ақ қазақ баяны, яғни қазақтардың шығуы жөніндегі әртүрлі өзінің жан жақтан жинаған, естіген, оқыған жаңағы мәліметтерді енгізеді. Одан кейін сол қалмақ баяны, жалпы түркі тілдес халықтардың біразына тоқталып өтеді. Ноғайлар, қырғыздар, башқұрттар, қалмақтар қайдан шыққандығы жөнінде солардың өзінің бір зерттеулерін осы еңбекте жазып кеткен. Одан басқа әрине жалпы Ресейдің осы қазақ жеріне келуі жайлы, жалпы мына Азияға, Орта Азияға сондай ақ өзінің қажылыққа барғандағы сапарын жазып кеткен осы еңбектің ішінде. Енді бұл еңбектің
жаңа айттық, алғашқы болып аударылған алғашқы жаңа аудармасы 1992-де шықты деп айттық. Содан бері көптеген тарихшы ғалымдар осы кітаптан дерек көзі ретінде біраз жаңағы мәліметтер алып, өздерінің еңбектерінде, мақалаларында жиі-жиі қолданып келеді.